Алматыда тағы бір ықшамаудан газбен қамтылды. Түрксіб ауданына қарасты Әлмеректегі 1100 үйдің 756-сы көгілдір отын таратушы компаниямен келісім шартқа отырса, біразы көгілдір отынды үйлеріне кіргізіп, пайдаланып отыр. Ал ауданның атқамінерлері тұрмысы төмен отбасыларға көшеден үйге дейін газ тарту құнына жеңілдік жасауға көмектесіпті. Түрксіб ауданының Нұр Отан партиясына осы Әлмерек ықшамауданының халықтары хабарласты. Бұндағы бірінші сұрақ газ құбырларына қосылу жеке үйге. Қазіргі таңда 23 үйге газ құбырын қосып бердік. Қалған тағы да 17 үйге әлеуметтік жағдай төмен кісілерге 17 үйге тағы да жеңілдік беріп отыр. Қазіргі таңда жұмыс жалғасып отыр. Әлмерек тұрғындары соңғы рет Нұр Отан партиясының Түрксіб аудандық бөлімшесіне газдың жоқтығын айтып арызданыпты. Арада көп уақыт өтпей, көгілдір отынға да қол жеткізген тұрғындардың енді қуанышында шек жоқ. Биыл мына газ беріп жатыр. Осы Нұр Отан партиясына көп-көп рахмет. Осы газ келіп, бәріміз от жаққаннан құтылып, жақсы өмір сүріп жатырмыз. Біздер әзір қалаға өттік, 5 жылдай болды Түрксіб ауданына. Осы қала нелеріне, әкімдеріне жүде алғысым көп. Нұр Отан партиясына да алғысым көп. Рахмет о мүшелерге, халыққа бізге осы газ берді. Ең қажетті газ еді.